Премьер-министр Алихан Смайлов Шымкентке келді. Үкімет басшысы іссапар аясында Стандарт Стел кезет зауытының жұмысымен танысты. Жобаның жалпы құны 13,3 миллиард теңгені құрайды. Оны Саут Сойл жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қаржыландырады. Өндірістің алғашқы кезеңі өткен жылы іске қосылған болатын. Қорғасын зауытынан шыққан қалдықтарды қайта өңдеу арқылы түсті металдар концентратын өндіруге бағытталған жобаның жалпы құны 13,3 миллиард теңгені құрауда. Өндірістің алғашқы кезеңі өткен жылы іске қосылып, 346 мың тонна қалдық қайта өңделген. Одан мыс, күміс концентраттары алынуда. Данный момент завод первая стадия была реализована полностью. Вторая стадия будет реализована в 23-м году. Биылғы жылы зауыттағы екі пешті іске қосу көзделіп отыр екен. Нәтижесінде жылына 600 мың тоннаға дейін қалдықтарды қайта өңдеуге мүмкіндік тумақ. Тау болып үйілген мұндағы қалдықтар тазартылса, оның орнына индустриалдық аймақ ашылып, шағын және орта кәсіпкерлікке қолдау көрсетіледі. Бұл ретте Шымкент қаласы әкімдігінің іскер қала жобасы дайын тұр. Кәсіпкерлерге көмек ретінде 3 жылдық жалдау ақысы төленіп, олардың аяқтан тұрып кетуіне осылайша жағдай жасалмақ. Ол енді мыңнан астам мұнда кәсіпкерлер осы арадан оларға бүкіл сол жағы зонаны салып бергеннен кейін олардың өздерінің бизнесін осында келіп істейтін болады. Оны қалалық әкімшілік үкімет қолдап отыр. Сол жағына үлкен мінекей бұл іс-шара істеліп жатқан. Ал енді бұл негізінде Шымкент қаласының өркендеуіне, халықтың игілігіне, оның үстіне ауаның тазартуына істеліп жатқан іс-шара. Бұның пайдасы өте зор. Өндіріс ошағының бірінші кезеңіне 2,8 миллиард теңге инвестиция тартылып, мыс күміс концентратын шығаратын өндіріс іске қосылған. Ал екінші кезеңнің инвестициялық құны 10,5 миллиард теңгені құрамақ. Ол іске қосылғанда зауытта жылына 20,900 тонна мырыш оксиді өндірілетін болады. Жобалармен танысып шыққан үкімет басшысы Алихан Смайлов өзінің оң бағасын бере отырып, Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министріне жобаларды жан-жақты зерделеуден өткізіп, өзге өңірлерде іске асырылуын тапсырды. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.